Украинаның Киев, Харьков және өзгеде ірі қалаларында тамыздың 23-нен бастап 25-не дейін жаппай шаралар өткізуге тыйым салынды. Осы аптада ел тәуелсіздік күнін атап өтеді. Украина президенті Владимир Зеленский мереке кезінде Ресей шабуылды күшейтуі мүмкін екенін ескертті. Сол себепті жоғарыда аталған қалаларда коменданттық сағат енгізілген. Бұл күндері тұрғындарға қоғамдық орындарға баруға, көшеде жаяу немесе көлікпен жүруге тыйым салынады. Айта кетсек, Ресей мен Украина арасындағы қарулы қақтығыстың жүріп жатқанына 6 ай болды.